Испанияның Валенсия аймағында 100 мыңнан астам адам шеруге шыққан. Олардың су тасқынның салдарымен күрес бойынша биліктің әрекетіне көңілі толмай отыр. Ереушілер аймақ басшысы Карлос Мазонның қызметтен кетуін талап етті. Белсенділер үкімет табиғи апат туралы ескерту хабар жіберуді кешікті. Сондай-ақ төтенше жағдай қызметкерлерін су тасқын аймағына бірнеше күннен кейін ғана жіберді деп айыптайды. Кей жерде наразы топ полициямен қақтығыста, шерушілер оларға тас лақтырып, сақшылар көзден жасағызатын газ шашқан. Өткен айдың соңында Испанияның шығысы мен оңтүстігінде су тасқыны жүріп, 223 адам опат болған еді. Тағы 78 тұрғын із-түзсіз жоғалып кеткен.